Бартоғай су қоймасында тіршілік нәрі азайып барады. Мамандар бұл жағдайда табиғаттың тосын мінезімен байланыстырып отыр. Яғни ауа райының салқын болуынан тау мұздықтары баяу еріп, судың деңгейі төмендеп кеткен. Салдарынан биыл Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданының шаруалары шығынға батуы мүмкін. Бартоғай су қоймасына барып қайтқан әріптесім Жандос Айтбайұлын тыңдайық. Бартоғай су қоймасында қазір секундына 71 текше метр су ағылды, ал жалпы су қоймада қазір 25 миллион текше метр су алған. Бұл өткен жылғымен салыстырғанда 4 есеге аз. Егер таудан еріген сулар келмейтін болса, бұл қалған су бар жоғы 2 аптаға жетуі мүмкін дейді мамандар. Шелек шатқалында орналасқан Бартоғай су қоймасының түбі көріне бастаған. Былтыр дәл осы уақытта қоймада 122 миллион текше метр су болыпты. Тіршілік нәрінің бұлай төмендеп кетуін мамандар ауа райының салқын болуынан деп түсіндірді. Сәуір мен шілде айларының аралығында алатын болсақ, мынау жаңағы орташа көп жылдық мәліметтермен салыстыратын болсақ, именно осы шілде сәуір мен шілденің аралығында биыл 180 миллион текше метрге су аз келді Бартоғай су қоймасына. Тауда мұздықтар еремеген себебінен осындай жағдай болып отыр. Судың тапшылығын алдымен қарапайым халықтарды отыр. Еңбекшіқазақ ауданында 13 мың шаруа қожалығы бар десек, Шелек өңірдің диқандары негізінен соя, жүгері, бидай және жоңышқа егеді. Ерте көктемнен тірнектеген халықтың енді еңбектері еш кеткелі тұр. Бір ай бойы су көрмеген соялары қурап кеткен. Ашынған жұрт аудан басшыларының алдында ашуға булықты. Сіздер мамансыздар, су мамансыздар. Сіздер неге соны есепке алмайсыздар? Соны мынанша су жиналды, мына уақытқа жетеді, мына уақытқа болмайды деп неге есепке алмайсыздар? Бұл құрғақшылық болатынын бәрі білді ғой. Биыл құрғақшылық жыл екенін бәрі біліп тұрсыздар. Көктемнен бастап біліп тұр, жауын жаумағаны. Соны неге есепке алмайсыздар сіздер? Маман болған соң. Бақтың басшысын алып тастады. Оны не себептен алып тастады? Ол деген осы сезонға шығарып, содан кейін бірақ кету керек. Өйткені мына халық күйіп отыр. Ертең акт жазатын болса, оған кім жауап береді? Қазір жаңадан келген жауап бермейді оған. Жаңадан келген басшы өзінің басын өзі алып басады, мен жаңадан келдім деп. Біз үкіметтен ештеңе сұрап жатқан жоқпыз, өзіміз жұмысын өзіміз істеп. Бізге көмектесіңдер, бізге су керек. Урожайның анасы су. Егер су болмаса, не істейміз? Бізде я завод жоқ, я фабрика жоқ, басқа жұмысымыз жоқ. Ауыл тұрғындары енді қалған аз ғана өнімдерін сақтап қалу үшін тым болмаса 3-4 текше метр су жіберсе деп сұрайды. Ал мамандар жақын күндері бар мәселені шешеміз деп уәде берді. Уақытша көп жылдық шөптерге суды тоқтаттық. Одан кейін жаңағы ауыл шаруа дақылдарын суару кезінде жаңағы кезек-кезекпен суарып жатырмыз. Бартоғай су қоймасына жаңағы келетін суымыз көбейетін болса, онда осындай қиын жағдай шыға аламыз деп ойлаймын. Қоймадағы судың күрт төмендеуі соңғы рет 2014 жылы болған екен. Бірақ ол кезде тамыз айы болғандықтан шаруалар түсіністік танытқан, ал қазіргі жағдайда төккен теріміз зая кететін болды деп зар илеп отыр. Жандос Айтбайұлы, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы облысынан.